Шымкент қаласы Әл-Фараби ауданының тұрғындарына 2023 жылға дейін ауыз су, табиғи газ және электр қуатымен қамту көрсеткішін 100%-ға жеткізу жоспарда бар. Сондай-ақ 2025 жылға дейін 3 жаңа мектеп және 1 мектепке қосымша құрылыстар жүргізу жоспарлануда. Ел президентінің жолдауы аясында ауданда атқарылған жұмыстар мен алдағы қойылған жоспарларды саралаған Әл-Фараби ауданының әкімі осылай деді. Жолдаудың басым бағытының бірі ауыз су. Президент қалықты алдағы 5 жыл көлемінде 100% тұщы сумен қамтуды тапсырды. Осыған сәйкес Сәуле шағын ауданындағы 276-ші орамды толық ауыз сумен қамтамасыз ету үшін мердігер мекеме Агат жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келісім шарт түзілген. Құрылыс жұмыстары ағымдағы жылдың маусым айында басталып, жылдың соңына дейін аяқтау жоспарлануда. Сондай-ақ 7 көшеге жол жөндеу жұмыстарын жоспарлаған жобалар аясында Сәуле шағын ауданындағы 2 көше қалпына келтірілсе, орталық аумақтағы 3 көшеде жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Қаржы жүйесімен 86% қамтылған. Биылғы жылы Наурыз, Самалбір, Мөлтек аудандары қаржы жүйесімен қамтылу жұмыстары жүргізіліп аяқталуда. Биылғы көрсеткішке 90%-ға жетеміз деген жоспарымыз бар. Сонымен қатар келесі жылға тағы 1,5 мың абонентті осы қаржы жүйесімен қамтуға энергетика басқармасына өтінім беріп отырмыз. Аудан аумағы қаланың орталық бөлігінде орналасқандықтан қаржы жүйесінің мәселесі біршама шешілген. Қазіргі таңда 64525 абоненттің 55943 абонент қаржы жүйесімен қамтылған, 8309 абонент қамтылмаған. Наурыз және Самал шағын аудандарын қаржы жүйесімен қамту үшін келісім шарт түзіліп, мамыр айынан бастап жұмыстар атқарылуда. Ирригациялық жүйелерді төсейтін, талап ететін бізде бірқатар көшелері бар. Төтенше жағдай басқармасы департаментімен бірлесіп, 51 көше анықталған Әл-Фараби ауданында. Бұнда ирригация жүргізуге бюджеттік өтінім беріп отырмыз. Ал инфрақұрылым саласы бойынша 20 көшеге асфальт төсеу бойынша Шымкент қаласының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасына ұсыныс берілді. Сондай-ақ демеушілер есебінен ағымдағы жылы ақылды аялдама салу және ауыз су бұрқағын орнату жұмыстары жалғасын табады. Жолдауда айтылған басымдықтарға тоқталған аудан әкімі барлық саладағы атқарылып жатқан істердің ілгерілеп отырғанын айтты. Гүлмира Оңғасбекова, Талғат Елеубек, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.